В Павлодаре прошли общественные слушания. Темой этих общественных слушаний было переименование города Павлодара, присвоение ему нового казахского имени. Я так понимаю, сошлись на варианте Сары-Арқа. Понятно, что решением только лишь общественного совета это дело не решить. Нужно еще собирать подписи. Нужно еще продвигать эту инициативу, проводить митинги, продавливать это решение и так далее и тому подобное. В общем, это дело не одного дня и даже месяца. Скорее всего, это дело растянется на несколько лет, но ватные СМИ уже успели отреагировать на это значимое событие. Они долго выстраивали свою линию обороны, и я думал, реакция будет раньше, но пришлось ждать почти целые сутки. Произошедшие события они назвали слухами. То есть вот это собрание павлодарских активистов, которое прошло на днях в городе Павлодаре, ватные СМИ назвали базарными сплетнями. А всех, кто участвовал на этом мероприятии, они приравняли к базарным бабкам. Но это хорошо, это говорит о том, насколько важно было прошедшее мероприятие. Среди сепаратистов, проживающих в Павлодарской области, видимо, поднялся нешуточный вой, что акимату Павлодарской области пришлось выступить с официальным обращением, заверить, так сказать, этих ватников, что в этом году точно переименования не будет. Ну, слава богу, что не обещали, что только в этом году, может быть, в следующем году переименуют, будем надеяться. В заключение я лишь покажу те итоги, которые подвел Маргулан Боранбай по завершению общественных слушаний в городе Павлодаре на тему переименования областного центра, придания ему более казахского статуса. Ассаламу алейкум. Мен Павлодардан келіп отырмын бүгін қайтадан Нұр-Сұлтанға кеп. Осы жақтан Петропавловскаға шықпақшымын, қазір шамалы әнді демімді басып ап, бүгін Петропавловға шығам. Павлодарда отырыстарымыз болды, төрт кездесуге қатыстым. Бір үлкен болды, 40-тан астам болды адам. Шығы әнді одан кіші, 5, 6, 7, 10 шақты адам сүйтіп-сүйтіп өті. Және Павлодарда шенділермен де кездестім, әкімшіліктің қызметкерлерімен, әді өзіміздің жас жігіттер, жалпы қолдаушылық бар. Мына халықпен кездескенде әрине 10 адам болса, 4-5 өз пікірлерін айтады. Біреуі Тәшенов болсын дейді, біреуі былай болу керек, біреуі Кереку болу керек дейді, біреуі Баянауыл болу керек дейді. Біз оның бәрін соған қазір аңғарып, бәрін соны есепке алып жүрсек, бізге ұзаққа созылып кететін түрі бар. Біз мына Павлодардың атын өзгерту емес, а кім болу керек деп жан жаққа ыдырап кетіп жүрміз. Солай жағдай расында да. Өйткені мынаны қолдайтындар осыншама, былай болсын дейтіндер осыншама. Сары-Арқа дедік, енді қазір әлеуметтік желіде көріп отырмын. Оған қарсы біз бір нұсқасына тоқтауымыз керек. Не былай, не былай. Тездетіп. Енді ол әлеуметтік желіде халық ана жан жақтан жазып жатқанда енді олар жарайды. Павлодар тұрғындары кешегі ана төрт жиналысты. Төртеуінде де көпшілік қолдағаны, ең көп дауыс берген төртеуінде де. Сары-Арқа дейді. Сары-Арқа десе енді мен қолдаймын. Өз менің неткенім Ертіс тұғын. Өйткені Ертіс бұрынғы ана көне заманнан келатқан бірінші аталған ана күлтегін ескерткішінде ана тас жазбасында о жерде бар Ертіс деген ана Махмуд Қажғаридің сөзінде бар 7-ші ғасырда кездескен бірінші рет тарихи атауы деп. Бірақ енді халық Сары-Арқа дегесін не істейміз? Сары-Арқа десе Сары-Арқа болсын. Ертіс бір жағынан бізге ыңғайлы болатын еді. Ертіс біз кезінде Зиряновскада Алтай дегенде, Алтай ол біздің жеріміз деген мағынасы бар ғой. Ертіс біздің аумағымыз, қаламыз болса, оны 5,5 шақырым ағып жатқан су Ертіс, ол жалпы мына біздің қазақтың түрік сөзі деген, мына қазіргі Ресейдегі Ертіс, ана
ол да біздің жер деген мағынасы бар еді. Енді жарайды, сарыарқа десе, сарыарқа болсын, мен қолдайым. Кешегі Павлодарда қабылданған шешім жаңағы төрт жиналыста. Бір ай уақыт алдық өзімізге, 18 қаңтардан бастадық, кешеден 18 ақпан аяқталады, қол жинаумен болады осы бір ай. Кем дегенде 1000 қол жинауымыз керек. Енді Қарағандыда жай көшенің атын өзгертуге 1000 адам келсе, Ленин Павлодардың аты өзгертуге 1000 қол жинармыз, 1000 қол адам боп барармыз, барармыз жиналысқа, соңғы қоғамдық талқылауға. Енді осымен боламыз, бір ай қол жинайды, сол жергілікті белсенділері, халық өздері жан-жаққа тарқап, бүкіл кездесулерді кеше Торайғыров университетінің бір несі болды, мұғалімі, тағы да басқалар, әйтеуір жан-жаққа тарайды, әлеуметтік желі бәрін қосып, 1000 қол жинаймыз деген үміт бар, сенемін оған, қатысып жүреміз. Соған бүкіл қоғамға үндеу жасайын деп едім, YouTube, Facebook және басқаларына. Бәріміз қай жақта жүрсек те, Атырау, Маңғыстау, қай жерде Орал, қай жерде болсақ та, мына қазіргі павлодарлықтарды қолдайықшы, қолдан тигізгенше, қолдан келгенше. Павлодарда туыстарым болса, сөйлескенде осыны қолдасын, барып қол қойсын, қол жинауға үлес қосып қол жинайық, көмектесейік. Павлодардың аты өзгерту, ол тек қана павлодарлықтардың мәселесі емес, жағдайы. Ол бүкіл қазақтың мүддесі. Сол, мен жолда кетіп баратам, амандықта жүздесейік. Марғұлан Боранбай.